Assalamu alaikum, амандық пен тыныштық барлықтарыңызға. Бүгін тамаша күн, тағы да айтып кетейін. Алматыда күн, бұлт жоқ, жақсы уақыт. Бүгін мен сабағымды бастайын. Бүгін заң туралы сабақ жүргіземін. Бұл да өте маңызды, маңыздың маңызды сабақ. Өйткені заңды біз білуіміз керек. Құдайдың заңы не үшін берілген, ол қалай берілген, заң мақсаты неде, сол туралы сөйлесім келеді. Luka Jalansız Xabar 10. Tarauda 25. Ayette biz okuyuk. İsa Mesih'e bir adam kel. Sol kezde Taurat zanın üyretuşu bir ulama, yani muallim, İsa'nın ustangan ilimin sınamakşı oldu. Ol orından turup, ustas, mängilik ömürge jetuim üşin ne isteuim kerek dep surağanda, İsa oğan, Taurat zanında ne dep jazılgan, ne okup jürsin dep sawal koydu. Sol adam bulay dep jawap berdi. Құдай енді шын жүректен бүкіл жан дүниенмен, бар күш-қуатымен, барлық ақыл-оймен сүй, және өзіңді қалай сүйсен, маңайындағы адамды солай сүй делінген. Міне, Иса Мәсіхке бір адам кеп сұрақ қойды. Ол өзі заң үйретуші. Сондықтан қазір көп адамдар Құдайдың заңын біле алмайды. Құдайдың заңы қалай? Заң арқылы құтқарыламыз ба? Заң не үшін берілген? Сондықтан мен сіздерге айтқым келеді. Біріншіден, Римдіктерге 7-ші тарау 12-ші аятта жазылған заң игі, жақсы, қасиетті. Құдай сол заңды бізге берген. Ол заңды жаман деп айта алмаймыз. Сондықтан Галаттан хатта 23-ші аятта жазылған 3-ші тарауда заң ол тәрбиелеуші, тәрбиелейді бізді, тәрбиелеген Иса Мәсіхтің келуіне. Және біз заңын бақылауында болғанбыз. Сол 24-ші аятта жазылған, оқысаңыздар. Яғни біз тәрбиелеушінің астында болдық, бала сияқты заңды орындап жүрдік. Я, заң арқылы біз өзіміздің кім екенімізді көре аламыз. Қаншалықты осал, нашар, күнәһар екенімізді әшкерлейді заң. Заң игі, заң қасиетті. Сондықтан заң бізді қорғайды. Қорғап жүрген, қазір де қорғайды. Мысалы, сіз көшеге шықсаңыз қазір сақшылар тұр, милициялар тұр. Ол заң, ол бізді қорғайды. Өйткені біз оларға мойынсынуымыз керек, үйде отыруымыз керек. Яғни далаға шықсақ, дүкенге барсақ, маска киіміз керек. Неге? Өйткені біз басқаларды ауыртып алмау үшін, немесе өзіміз алып қалмау үшін. Сол сияқты заң, ол бізді сақтайды, қорғайды. Заң, 3-ші тарау 20-ші аятта Римдіктердің хатта былай жазылған. Ақталу бермейді. Біз заңды орындау арқылы ақтала алмаймыз Құдайдың алдында. Неге? Өйткені Құдай киелі қасиетті, Құдайдың алдында қасында болу үшін біз киелі қасиетті болуымыз керек. Сондықтан біз заңды орындау арқылы көре аламыз өзіміздің күнәһар екенімізді. Сондықтан заң бізді Мәсіхке алып келді. Яғни біз көп адамдар заңды орындау арқылы, заңды жақсы орындау арқылы Құдайға ұнағысы келеді. Құдайға біз ұнай алмаймыз. Солай жақсы істер істеу арқылы, немесе жақсы игі істер істеу арқылы. Мысалы, игі істер істеу арқылы біз Құдаймен татуласа алмаймыз. Немесе қайырымдылық істесек, ол Құдайға ұнайды, бірақ біз Құдаймен татуласа алмаймыз. Жақсы игі істер мейірімділік арқылы, қайырымдылық арқылы. Сондықтан заң берілді бізге біздің күнәһар екенімізді көрсету үшін. Өйткені Құдай ізгі, Құдай жақсы, ол заңды берді біз. Өйткені адам ата күнә жасағанда Құдайдың заңын бұзды. Құдаймен қарым-қатынасы үзілді. Яғни біз рухани өлдік. Енді Құдайға жақындау үшін, Құдайды танып білу үшін көп адамдар заңды орындағысы келеді. Заң айтып отырмын, ол жақсы, заңды орындау керек. Құдайдың заңы бар, мемлекеттің заңы бар, біздің үйіміздің, отбасымызда өзіміздің заңдарымыз бар. Дәл сол сияқты біз Құдайдың қаншалықты жақсы екенін біз көре аламыз. Сондықтан заң, Құдайдың заңы ешқашан да өзгермейді. Біз заңды орындау арқылы өзгергіміз келеді, бірақ өзгере алмаймыз да. Өйткені, мысалы, қазір мен сіздердің алдыңызда отырмын, иә. Мысалы, осы столдың үстінен шығып, қолымды былай көтерсем, и айтып, кім менің қолыма жетсе, қазір ұлдарыма секіріп, онда сен бір жақсы нәрсе аласың. Әйгеде жете алмаса, кешір, мен саған жақсы нәрсе істей алмаймын, бере алмаймын. Яғни, оның мағынасы,
Мысалы, заң сондай. Біз заңды орындаған сайын оның биіктігі биік. Өйткені заң неге ғой? Заң таза, заң күшті. Оны ешқандай адам орындай алмаған. Тек қана бір адам ғана орындалды. Ол туралы кейін сабақтарда айтамын. Сондықтан заңды орындау арқылы біз жақсы бола алмаймыз. Бірақ біз заңды орындауымыз керек. Дұрыс қой? Сондықтан мысалы құрбандық заңы бар. Құрбандық беру заңы мысалы. Мал сойып көне келісімде кітапта жазылған діни қызметкерлер көп мал шалған Құдайға. Неге? Өйткені сол арқылы біз өзіміздің күнәһар екенімізді көрсетті. Яғни күйеу әйелімен ұрысып қалса немесе күйеу әйеліне жамандық істесе, онда ол барып құрбандық қойын шалу керек. Шалып өртеп жіберу керек. Сонда сенің күнәларың кешіріледі деген мағынаны білдіреді. Яғни сен кешірдің. Бірақ ол уақытша. Көрдіңіз бе? Әрбір 660 заңдай бар киелі кітапта. Сол заңдарды орындау арқылы адам өзінің дәрменсіз, адам өзі Құдайға мұқтаж екенін көрсетеді. Сол заңды о істеу арқылы, орындау арқылы біз көре аламыз да, біз Құдайға жақындай алмаймыз. Біз Құдайға жақындағымыз келеді. Құдай көрсеткісі келеді. Осы заң арқылы біздің мұқтаждықтымызды, бізге көмек керек. Өйткені біз күнәһар екенімізді сол арқылы мойындаймыз. Сондықтан заңды қазір ешкім алып тастаған жоқ. Біз заңды орындауымыз керек. Кітапта заңдар бар. Неке адалдығын бұзба, арақ шарап ішпе деп айтқан, немесе басқа да кішкентай заңдар бар. Оның барлық кішкентай үлкен деп айтамыз, оның барлық мысалы ұрлама, немесе өсек айтпа, біреудің дүниесіне сұқтанба деген мысалы 10 өсиет бар. Иә, сол 10 өсиетті біз орындауымыз керек өзіміздің өмірімізде. Соны орындау үшін Құдай өзінің рухын бізге берді. Сондықтан біз оны орындай аламыз. Бұрын орындай алмайдық. А қазір біз орындай аламыз. Неге? Өйткені біз Құдайдың рухын қабылдадық. Сондықтан әрбір сенуші Құдайды қастерлейтін, Құдайды сүйетін адамдар Құдайдың заңын сүйеді. Құдайдың заңын орындағысы келеді. Иә, кейбір кезде біз ренжіп қаламыз, ренжітеміз басқа біреулерді, иә, ойламай немесе бірақ сонда біз не істейміз? Біз кешірім сұраймыз Құдайдың алдында, сол адамның алдында. Сондықтан кейбір кезде адамдар ойлайды, ой, Құдай бізді кешіреді, кешірді, сондықтан заңды орындамай қойсақ та болады дейді. Жоқ, заңды біз орындауымыз керек. Және мен оқып бердім ғой, бір кісі Таурат заңын үйретуші кеп Исадан сұрады. Үлкен адам ол, Исаның өзінен сұрады. Сонда айтты, Құдай енді шын жүректен бүкіл жан дүниемен, бар күш қуатымен, барлық ақыл ойымен сүй. Өзіңді қалай сүйсең, маңайыңды адамды да солай сүй. Яғни осы киелі кітап ол Құдайдың заңы деп айтуға болады. Құдайдың өмірі, Құдайдың бізге берген сөзі, соның бәрін тұжырымдап айтқанда Иса Мәсіх былай айтты. Екі ақ заң бар. Яғни Құдайды сүй и маңайыңды адамды сүй. Осы заңды орындасаң, сен жұмаққа барасың. Сен Құдаймен қарым қатынасың түзеледі, татуласасың. Сондықтан қараңыздар, заң ол Құдайды сүю, заң ол өзіңді қалай сүйсең, басқа адамды да сүю. Ол. Сондықтан келі кітапта біз айтамыз, сүю ол Құдайдың заңы. Сүйген адам Құдайдың заңын орындаған деген сөз. Сүйген адам басқа адамға, жақынына, маңайындағы адамға жамандық істемейді, ойламайды. Көрдіңіз бе? Сондықтан Құдай осы заңды берген арқылы, иә, ғасырлар бойы халықтарды үйретті, иә, яхудей халқысын үйретті. Сол арқылы заңның қаншалықты жақсы екенін көрсетті. Сол заңды орындау үшін Иса Мәсіх жер бетіне келді. Ол заңды орындады. Ол бір кезде біз айтқан, кім мені бір күнә істегенді көрсете алады, немесе мен жамандық істегенімді кім айтып алады деп сұрады. Бірақ ешкім үндей алмады, ешкім айта алмады. Өйткені ол заңды орындады. Неге? Қалай орындады? Ол Құдайды сүйді, ол адамдарды сүйді. Егер де сіз Құдайды сүйсеңіз, ол адамдарды сүйесіз. Сондықтан Құдайдың сөзін оқығанда сіз Құдайды сүйе бастайсыз, яғни Құдайды іздей бастайсыз. Соны Құдайды тапқанда, сіз Құдайды тапқанда, мен сіз Құдайды тапқанда, біз адамдарды сүйе бастаймыз. Сол арқылы Құдайдың заңын орындаймыз. Сондықтан Құдайдың сөзі, рухы, осы оның сөзін бізге ашып берсін. Осы заң туралы көп айта беруге болады.
Сондықтан кел кітапты оқыңыздар. Құдай сіздерді жарылқасын. Сіздерге Құдайдың рақымы жаусын. Қазір мен сіздерге осы Құдайдың сөзін оқып берейін. Яғни ұрылар сану 6-шы тарау Құдайдың жарылқау батасын. Жарай ма? Жаратқан ие сені жарылқап, аман сақтай көрсін. Жаратқан ие саған бет нұрын төгіп, рақымды бола көрсін. Жаратқан ие саған бет жүзін бұрып, тыныштық сыйлай көрсін. Аумин.